Татарстан Ялғасыр каналында турыдан тур эфирда таяну нуктасы тапшыру. Исәнмесез. Хайырлы кеш, мөхтәрәм кунаклар. Татарстан Республикасы мусульманнары диния нәзәрәте 2018 елны бөйүк татар дин әһеле, фәлсәфәче, тарихчы һәм мәгърифәтче Шәһәбетдин Мәрҗәни йылы дип иғлан итте. Нияз хәзрәт, менә шушы йыл кысаларында нинди чаралар үткәрергә җыенасыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәрҗәни йылы кысаларында чыннан да бик зур чаралар узачак бөтен республикабыз буенча. Ягъни мәрҗәнигә багышланган түгәрәк сәлләр, конференциялар, башка шундый эчтәлекле чаралар һәм бу чаралар мәчетләрдә һәм мәдрәсәләрдә генә түгел, мәктәпләрдә, мәдәният йортларында һәм китапханаларда узачак. Инде күп кенә районнарда мондай чаралар узды һәм әйтергә кирәк, Шәһәбетдин хәзрәтнең мирасын, аның әхлакый сыйфатларын, хезмәтләрен халыкка җиткерү бик мөһим, чөнки Шәһәбетдин хәзрәт безнең өчен үз хезмәтләре белән генә түгел, ә үзенең яшәү рәвеше белән дә күркәм үрнәк булып тора. Менә без Шәһәбетдин хәзрәт кебек алимнәребезне белмәгәнгә күрә, еш кына чит гадәтләргә иярәбез. Һәм менә үз алимнәребезнең мирасын белсәк, аларны үрнәк алсак, без туры юлда, бәхет юлында булачакбыз. Рафиха әфәнде, менә ислам дөньясында Шәһәбетдин Мәрҗәнинең тоткан урыны турында әйтеп китегез әле. Менә без бит инде татарларда илаһият гыйлеме бик нык үскән дип чыннан да чын сынлап торып дөрес горурланабыз. Безнең инде Болгар чырында да зур галимнәребез, әл Болгария бөтен дөньяга танылган булган, Алтын Урда чырында да бар. Ә менә 18-нче гасырдан башлап без инде Курсави, Утазимени, 19-нче гасыр безнең өчен һичшиксез ул Шәһәбетдин Мәрҗәни. Менә 20-нче гасыр башында Риза Фәхреддин, Муса Бигиев, Камали санап китәргә була бер сәгать буе. Менә шулар арасында һичшиксез юбилей булган өчен генә түгел, Шәһәбетдин Мәрҗәнине без аерым күрсәтәбез. Ни өчен? Менә аны бүгенге көн күзлегеннән карасак, бүгенге көндә менә читтәләргә күп бирим, без кайсы илгә генә барсак, менә Йорданияда, Сирияда, без әйтәбез, менә безнең шундый зур галимбез, алар әйтә, без беләбез. Һәм инде алар менә үз белү генә түгел, үз китап шүрлекләреннән кул җитә торган урыннан менә Шәһәбетдин Мәрҗәнинең хезмәтләрен без файдаланабыз дип, аның менә бөтен дөнья фәне өчен әһәмиятле икәнен күрсәтәләр. Һәм шуннан да менә бүгенге көндә без хәзер Болгар Ислам Академиясенә Йорданиядан бер докторны чакырабыз. Ул Шәһәбетдин хәзрәтнең хезмәтләренә тәхкик тиләрендә аны гарәпчә, ул ягъни комментарийлар язган. Бүгенге көндә бөтен дөньяда менә ислам хукугы белән шөгыльләнгән галимнәр арасында Шәһәбетдин Мәрҗәнине белүчеләр бик күп. Алар Казанга килүгә менә Шәһәбетдин хәзрәтнең без зират кылык каберенә дип баралар. Менә андый галимнәр бездә татарларда бик күп түгел, һәм шуннан да ул бөтен дөньяга үзенең хезмәтләре белән танылган галим шуннан да. Хатип абый, менә бөтен дөньяда беләләр, таныйлар, шулай күтәрәләр дип менә сөйләде Рафа абый. Үзебездә без менә шушы мәшһүр безнең мәгърифәтчебезне тиешле дәрәҗәдә күтәрәбезме? Мин әле аңа керешкәнче беренче мәхәббәттән башлыйм әле. Менә Сара Садыкованың мәшһүр нибез инде композиторыбызның Әхмәт Рәшит сүзләрендә язган беренче мәхәббәт җыры бар. Теге барыгыз да белә. Әмма беренче мәхәббәттә генә түгел беренчелек. Беренчелекне ул теге мәхәббәттә дә, башка тармакта да беренчелек булу, беренче булу гаять җаваплы да, гаять дәрәҗәле дә. Менә Шәһәбетдин Мәрҗәни алып карыйк. Аңа кадәр әлбәттә тарих булган. Әмма Шәһәбетдин Мәрҗәни тарих фәнен, татар тарихын беренче булып башлап йибәрә. Системалы рәвештә. Инде менә без хәзер әйтәбез, менә энциклопедиялар чыкты безнең дип. Ә инде безнең татар энциклопедиялар башкалар. Ә беренчесен бит моның инде Шәһәбетдин Мәрҗәни башлый. Аннан менә мин инде әдәбият тарихсы, татар әдәбият тарихын өйрәнгән вакытта татар әдәбият тарихы фәненә Шәһәбетдин Мәрҗәни шушындый фәнни нигез сала. Шәһәбетдин Мәрҗәни аннан тыш инде мәдрәсәләр тарихын, аннан соң хәзер теге башкаларны өйрәнә. Үзебезнең этник тарихны хәзер каян килгән, дәүләтләр тарихын менә шушыларны өйрәнә. Шуңа күрә менә Шәһәбетдин Мәрҗәни инде ул хәзер менә күп тармаклардан үзенең эшчәнлеге белән шундый беренче булган һәм тикмәгенә инде бөек Тукайыбыз мәхшәргәчә исеме терек булыр дип. Ягъни аның исеме менә шушыннан инде кыямәткә шәтере булыр, терек булыр дип. Тукайның менә бу сүзләрендә тирән мәгънә бар. Һәм инде менә
Мене сіз не бульдерами да говоритесь. Шабутин мерджені мене бійк шахсті дігам, мелекін бунгу кінде мене фені ейленіш кекерген хазметлер арасында бар тік бірдембір Мустафа Тілахвар фі ахвал Қазан ва Булгар татарши язылған. Башқалар бірсі де фені ейленіш кекермеген. Хам шуна көрімді... Әлі онсы да тәржімейті бітірілмеген қой бірлерді бетелер. Онсы да әлі тұлысынша басылып шықмаған. Әлі Мустафа Тілахварын мене әнуар хайриге рахмет. Икі томны бір иткен онда хазір қой бір үшлерін түшіп те қалдырған. Ул зур ш башқарған еді. Әміне оның шындан да башқа қызметтері. Олар ғарәп тілінде, оннан соң башқа да бар. Оларын шығарға керек. Біз әлі қазір сөйлейбіз. Ләкін ғәмәл керек мына шушылардың ішлерге. Ләкін мұны тілесе кім шығы алмай. Мына мұнда біздің еш мұна менің шәкіртім тұра. Илхан Құмәров, ұл Мирасхананың университетінің енді. Мұны Фәннәр Академия Мирасхана білән жетекшілігі де білік. Мұна ұл тіліне де біле. Ғарәп тілінде, шығанақларында біле, татарлықында біле, міне әгер де аңа бұрышны үкілесең, аның бірер қызметін шушына, вафиятіл әсілем яғылмасы, ол ұрақәтленмішілей. Хәм үзілі башылағанда мұндайларын табырға бола. Бізге қазір конкрет ғамәл керек. Сөзден міне сөзіні біз сөйлерге бар біз даста, ләкін ғамәл керек. Біректе йылы деп ұйғылан етілген екен, шынан да біз көбірек ғамәлілер күтебіз, ендір шоралар, кішілерге тонтырған. Сіз өзіңіз нәрселер тәғдім етірдігіз. Бірінші шырата, бәлкі айтып етірсі нәрселер соқланна, нәрселер бар сізді. Мені енді фикір яңырағанша, Татарстан дәулеті тарафынан бұйыл шындай программы тәғдім етілді. Ол йыл дәуамында Шихабеддин Мәрженеге бағышланған шаралар өткеру программысы. Аның енді бірнішесі болды да әйтірге керек. Әйтек мұна көптен түгілгіне 16 январда Милли музейді Шихабеддин Мәрженеге бағышланған көргәзмә ашылды, көргәзмә үшілі башылады. Ол көргәзмәді Шихабеддин Мәржененің өзінің шәқси әйбірләрі, құл язмалары, қатлары, әм әлігі көргізмәді шулай оқ бізнің мирасханада қатнаша, біз анда дестеден артық өзі бізнің сақлану бірәмлігі бердік. Алар арасында әйткенімше Мәржененің өзінің қатлары, өзінің әсәрлерінің құл язмалары, бұлар енді бізнің татар тарихы үшін, татар фәні үшін бәхәлі бітіргісіз байлық болып саналылар. Мұна алар мирасханада біздің фондларда сақлана. Шулай оқ бейік зор үліші, әйтек мұна Вафиятіл Әсләфінің 6 томы Қазан Федерал Университетінің сирек китаплар хам құл язмалар бөлігінде. Башқа құл язмалары бар. Мұна мен Хатиба бейінің фикірін білән бейік келішем. Әлі біз Мәржененің не қадар іш ішілеген, нендей фәнні тиренлікті іш башқарғанын бүгін тиішлі дәрежеде бәхәлі бітірлік Марат әфенді, нәрседесің сәбеп? Не үшін шушынды зұр үшілер бұл атырып, біз аны тәржіме етіп тәбі тірі алмай бар? Біріншіден енді әлі қызғанша қаршы біздің арабызда Мәрженеге жетіп тұрған ғалимдер жоқ дейерлік. Мына біздің ұлттегі түгәрәк стилде бір бәхәс та болды. Ғымен жетіп бола ма Мәрженеге дәрежесіне? Күтсеңіз Мәрженеге, онда ол дәрежеге бапшы жетмәсіз. Енді болған қадәрісін қазір тарттырға керек. Әлбет, мына біздің қазір шушына, мына Сәлім Ғилажитдинов бар еді. Сәлім Ғилажитдинов шығанақларыны біле, ғарәп тілін, фарсы тілін біле. Әгер де аны шақырып, сөйлесіп, мына шушыны ішлік шушылай, ол рәхәтленіп риза бола. Мұндайларын ішілерге бола бит. Мына Илхам әлі конкрет, мына мен фәлән үлішін алам деп әйтмеді. Жауаплылық нәлірге керек? Хатиба бай, жауаплылық бек зор. Жауаплылық құрқытамы сіздің, Әлхам әфәді? Мұнда бұл мәселеге системалы яқын келерге керек деп саным мен, шынки мен тілім, яйсе мен бұлдырам деп кіне бұшке алыны ол бігілікке мантық қайрамаз. Әті бар, аның бойынша диссертация жазып яқылады, аны біз Русияда шығардық. Аны оқыған кіші бір 15-20-дір, аны бік тілеп, оқысаң да аның тирен мәғнәсіне кіріп болмай. Ол бік юғары мені илахият. Әмшіннен де жемғият мені бігеректе мүсілман үмметі, ғалимнер, біздің университет тұқтушылары да аны аңлау дәрежесіне қызғаныш әлі жетмеген біз. Мен аңар жетерге керек. Демек біз 200 жыл болған ішлерге де әліге қадар жете алмай болып шыға, шолай ма? Шолай үшін ки біздің бетінде
енді мына бұл 200 жыл дауамында мына бұл үшсеш дайми бармады. Шақты еллар, дестілеген еллар бұл традиция үзіліп барды. Мәселен, мына шулық мәржәне китабын аңнар үшін, сен бет башта ол мәржәне яшаған вазаятны білерге тиеш, ол ұқыған китапларыны білерге тиеш. Шынки ол язғанда, аның нендір, ұрша айткен енді багажы болған, әйінді бүгінгі оқушыларын, аның бітіней башқа вазаятты яшайлар, алар бітіней башқа китаплар оқылар, яйсе оқымайлар, енді тіл тұрында айткен де йоқ енді. Шоң көрі мәржәне әсірлеріне оларға анализ жасағанда, деге бір жеңіл ғана келіп болмай, мұнда ғарып тілінде қамил білуге керек, мұнда ислам фәнінде тәғлиматында терең білуге керек. Айтқанымша енді міне қазір біздің арамызда ондай бармақ білен санап ушлеріні біздің міне татарының өзі біздің яшайышына оның мәдениетіне байланысты алып баруға керек. Міне бізде қай уақыт шиттен көтереміз, міне бұхарап дейміз, басқа әбет міне неден Шиһабетдин Мәржәни Қазан артында таш кешуде. Хәзер шушынан енді кейте Бұхараға барғаш та бетті оның язғанлары бар. Мұнда дейді артта екенде ұқыту дейді. Меңа көбірек меңамында ұқыту керек дейді, меңа шығанақларын үйренерге керек. Хәм таң қызықты бетті мұна таш кешу яғынан кімдір анда есімін ұнтты мен шул тереден Қазан артындан Мисырға барып, анда фәлән ел бойы фарсы тілі ұқыта. Көресіз, біздің әлі мұнамыннан кеткен, өзі біздің мәктеп мәдіреселерімізді, біз тәңқиқи тұрған шақты юғары болған. Хәм анна мұна мен сұңғы вақытта үйренем, ана бұл фикірімі қалатлым. 19-шы езді, мәселен, тажиқларының Ахмет Даниш, Бұқарада яшаген, зұр күші, аның шәкірті Садриддин Айни, мұна олар, енді олар екі тілінде білген, түркі тілінде, тажик тілінде, олар әр уақыт мұна нені, Шиһабетдин Мәржәнине, Ризаддин Фахриддин шул үзләрнең устазлары дип саный. Бигрәк тә Шиһабетдин Мәржәнине. Менә кызыклы бит әле ул. Без муллалар өчен Шиһабетдин Мәржәнинең фәнни хезмәтләреннән тыш әйткән менә бүгенге өчен иң актуаль, бик мөһим аның сүзләре бар. Менә ул әлеге сүзләрне без рекламадан соң ишетербез. Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан тұр эфирде таяуның нұқтасы тапшыру. Біз дәвам етебіз. Рекламаға кетер алдынан интрига ясап, мен Рафиға фәндіні бүлдірдім. Мына шап хазірет әйткен сөздері бар. Мен ана туры тағайын енді әйтмем, ләкин мәғнәсін әйте алам. Мен ол татарларда динге турдан туры мөнәсәбәте булмаса да, динне саклап калучы иң мөһим факторлар дип әйткән тел, кием, һәм ғұрыф ғәдәт. Менә бүгенге көндә иң актуаль шул біздің үшін һәм менә дин әһелләре үшін. Сез енді ректор боларақ менә Ислам академиясында аннан соң хәзер татар тіленә, татарның әдәбиятына, тарихына тиешле урын табарсы. Енді болай болғаш. Иншалла. Сөйләшүебезне бір видеозмадан соң дәвам итербез. Башка райондардан енді ишенлек алып барыла икән. Ташкеше ауылы мәктәбендә Мәржәнинең музейе ашылды. Шулай ук бер шишмә безнең бик матур төзекләндерелеп, аңа да Мәржәнинең исеме бирелде. Һәм инде узган ел без инде Мәржәнинең исеменә бәйле урыннарга автомарафон оештырдык. Монда инде керде безнең Әтнә районында, керде безнең Ашы районында. Һәм инде менә бүгенгез без инде Мәржәнинең туган көнендә аңа инде догалар кылып, нәҗәтләр әйтеп, аның яңадан иҗаты белән, хезмәтләре белән танышып, биредә тарих укытучыларын шулай ук ауылыбызның имам хатипларын, абыстайларын жиып, әлеге шараны оештырып жибердік. Әлбәттә, аның хезмәтләре бәйле бетергесез. Менә инде ул ничә елда дигә әйткән сүзләрнең астында әле без яңа төшенеп кенә киләбез. Аны әле безнең тагын максатыбыз инде яшәк буынга, үсеп килүче буынга җиткерү, аңлату, төшендерү, бойда бетергесез максатларның берсе булып тора. Менә төшендерер өчен, кызыксындырыр өчен, бәлки аның башта шәхси белән таныштыру кирәктер. Айдар әфәнде, менә бүген көндә сез бит нәкъ менә шушы эш белән шөгыльләнәсез, аның эшчәнлеге, сезнең эшчәнлегегез нәкъ менә аның эшчәнлеге белән бәйле. Һәм беренче чиратта әйдәгез әле, аның портретын безгә бераз сурәтләгез әле. Ул бит бик кызыклы шәхес булган, көрәшкән ул шулай бит, матур киенергә яраткан. Тагын ничек сурәтләр идегез аны? Минем өчен Мәршәни хәзрәт бу, Шиһап хәзрәт бу беренчедән ул укытучы булган. Ул мәлләләр нәселенен һәм мен Мусафа дил Ахбар татарчада һәм Вафият ил Аслаф ул гарепчада язылган аның теле гади тел. Ул кеше бик яхшы аңлашыла. Һәм ул өч төп сабак бирә. Берсе
Без узебезне жеребезде яшибез. Мен ел элек шуше жеребезде булган. Хазар дәулете, сонра Болгар дәулете, без шуше дәулетлері безнен варислары. Икінші сабақ, Шихаб Хазрет яшеген Русшада великие реформы, бүйек ислахлар Александр II вақытында. Но әмелекін бұ бік қатлаулы вақыт болған, чүнкі Некрасов язган, бывали хуже времена, но не было падлие. Хэм шуше вақытларда бірнеші кеше. Мерша, так сказать, ул, так сказать, ул христиан динине кирген, ул эйт, алар эйткенер, безнен ислам дини без ул иске, безнен хорев гатлере без иске, без заманшада яши алабыз. Хэм шунын үшін Шихаб Хазрет эйткенезе. Узе безнен теле безне, узе безнен дини безне, узе безнен мухите безне, узе безнен жиралары безне, киимнеры безне, сатмаска. Хэм үшінші субак, без Русиеде яши без, без Русия гражданары, без белерге тиеш без урыстыли, без белерге тиеш без Русия гражданары. Но эмелекин, без тубенде мискен татар булып, без тешле тугель без. Вот хазыр Зулейхе кюзаща, Зулейха открывает глаза. Нинди мискен татар авылы, нинди вахши татар кишесе. А мэршани язган зур ихтирам белен, татар халкына. Нинди катлаулы шартларында без саклаган идек. Узе безнен теле безне, узе безнен дине безне, узе безнен авылара безне, без, без узе безнен акшалары белен яш эшледек безнен мешетлере безне медреселе бердне. Шунын үшін мершанинен холке, мершанинен киемнере, мершанинен туне бикше булган. Ул бүтен кешеге көрсәткән нинди кеше булырга тиеш. Шулай ук терен фикерле, һәм шулай ук тышкы кыяфәте. Бүтен яктан килгән шулай бит. Менә ул яктан менә дөрес әйтәм, шәхес аның, шәхес менә. Чыннан да ул көрәшчедә булган, хатын-кызлар да яраткан, аннан соң башка ансында әйтик без аның, һәм аның хезмәтләренә игътибар итегез. Шул тикле текирә икән тәнкыйтьләгән, алган фактларны тәнкыйт иләгенә уздырган, хәтта үз чорындагы Сәлим Гәрәй Тәвкиловларны, мөфтиләрне күренекле кешеләрне дә тәнкыйтьләгән. Менә ул яктан да ул безгә үрнәк була. Хатиб абый, менә бу урында мин әле әйтеп китәсебез килә тамашачыларыбызга да, гуманитар фәннәр өлкәсендәге хезмәтләре өчен әле Хатиб абый шушы көннәрдә нәкъ 2 көнлек кенә Шиһабуддин Мәрҗани исемдәге премия белән бүләкләнде. Хәб без аны шушы премия белән котлыйбыз. Мин аны көтмәгән идем, менә бүген сайттан әйттеләр, минем теге чыккан иде этап развития тюрко-татарской античной русской литературы и идея государственности в тюрко-татарской литературы 16 веков деген, мына шушыларны инде тапканнар гуманитар өлкәсендә Татарстан Фәннәр Академиясының премиясын биргәндә, рәхмәт, мин бик хөрсәнт булдым. Менә Шәбетин Мәрҗәнинең шәхес буларак аны характеристика биргәндә, Шәбетин Мәрҗәни инде ул Бухарага монда укып китеп, әтисенең мәдрәсәсендә Бухарага барып укый, инде аның даны шөһрәте үзеннән алда кайта. Һәм шуңа күрә аны Казанның беренче мәхәлләсендә көтеп торалар. Ә мәхәллә системасында ничек анда байлар идара иткәннәр. Биредә Ибраһим бай, Озын Ибрай кушаматлы, аның кулында була, ул бик шаян, аннары инде ул Москва театрын гадәттә дә булган, мәсәлән, ул шәкертләрен чакыра, аларга бутка ашаталар, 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 алар туеп пух булгач, инде башка тәмле ризык чыгара башлыйлар шулай. Аннары муллаларын чакыра, аларга тузлы әйбер ашаталар, ош, шәй бирмиләр. Анан соң инде муллаларның килгәч, калышларын кодак белән кодаклап калар икән, алар калышын кие дә ава торган булганнар. Шәбетин Мәрҗәни килгәч, ул беренче шушы мәхәлләгә, ул анда зирәк вазгыятьне үзгәртә. Мәрҗәни ул үзенең кем икәнлеген күрсәтә. Мәсәлән, Ибраһим бай чакырса, килмәсә инде ул муллалар, ул зур бер инде алар өчен аяныч, куркып, бөтенесе бөтенешен ташлап килә торган булалар. Әмма ләкин аны бер ярлы чакыра, ул ярлыга китә. И бында Озын Ибрай инде бик аны чакырып әйтмәкче бул, әмма ләкин менә Шәбетин Мәрҗәни ул менә мәхәллә системасына да үзенең менә шундый бик корыш характеры белән инде кайбер үзгәрешләр керткән кеше. Шуңа күрә дә ул һичшиксез роль зур. Венер, менә таяну нуктасы минем катнашкамар бик тиз уза, узып киткәнче әйтим әле. Менә Шиһабетдин Мәрҗәни инде хәзер Шиһабетдин Мәрҗәни белән бергә без башка үзебезнең бөек шәхесләрен онытмыйк әле. Менә Гаяз Исхакыйның 140 еллыгы якыная февраль аенда.
Ояз Исхақи бейт, хэм язушы боларак, жемағат шықлысы, бүтін дүния күлемді. Бізді, әлімірі, мен әлі артта қолғанмын, бір харекет юк, нинди шаралар уздырла. Жетекшілік тарафынан, ғалим ғалима тарафынан, міне біз шушы яқтан да... Бәлге бүгінгі тапшыру біздан сың, ойланырлар, сіздің тарафтан іштіліп, бәлке ендір шаралар бұла башлар, күні жеткеш кіне түгіл, ой дауымда, ел дауымда әшілерге бұла бетінді. Аты бабы, міне сөзіңізге қошылып кетіп әйтем әлі, шындан да бұл Исхақиның юбилей елі, міне мен шушы Фәннер академиясы системасында іштеген кіші боларақ мәғлуматым бар бірне қадар. Әзірләне Қолықара конференция Ояз Исхақиның 140 жылы оңайынан ол апрель айында болар. Біз әлі Ояз Исхақи хақында мүмкінді ойрым жиылышырбыз, иншалла. Әлбетті, міне енді Шығабеддин Мәржәніге әйленіп қайтқан уақытта біз бұтаны дин әхілі боларақ білеміз бірінші шираттаймы, олдыңғы қорашлы дин әхілі. Міне шушы шенлігіне көшкенше Хожға бар қайтқан ұшылай, бетан алып қайтқан экспонатлары бүгінгі күнде де соқланыла әтіне районы Құмырғужа музейінде. Мұхаммедек зәлі видеозма қора бұзық. Анар дауам етір біз. Зіле Зинатуллина Құмырғужа олындағы Мәржәни музейі мүдерес сөйлей бізге. Мәржәнінің Хош сәфәріне язған қат фрагментін, ана қызы Ғалияны кеуге беру турындағы язған шартнамәсі, шылы Хош сәфәрінде барғанда қолданған приборлары, Хош сәфәрінің Мәржәні өзінің қыз туғандарына безену әйбірлері сала тұрған косметичка бөлек етіп алып қайта, һәм Мәржәнінің тәсвиғы. Біз енді міне Мәржәнінің 5-ші буын анығы Гүлзада Мустафина білен тығыз ілімтеді тұрабыз, ғамшылай ғаның қолған туғанлары білен де ілімтені үзімізге тұршабыз. Қазанда қайтып ерейлер, міне, ұшырашылар өткеребіз біз, ұшырашылар өткергенде әлбеттен оларыны шақырабыз. Мәржәнінің мирасы бек аз үйренілген, ғаманың шақсы әйбірлері, олар торалы бірақ соқланалар, қызметлерін тәржіме етсінлер еді, ғам көбірек тираж білен шығарсынлар еді. Рәхмәт әйтерге керек. Бик елгілі іш башқаралар. Әлбетті, ең есіздер. Бұл фикірінде дәуім етіп бір-бірігіне айтым әлі. Мәржәнінің мирасы қол язмаларда, шәқси әйбірлерінде сақлана, әмі мұнда яңырарға тиештірінде ол Мәржәні китапханасы деген шындай түшінше ешап келіп етінде әлді. Қызғанышқа қаршы, міне біздің кіндерге қадар келіп жетмеген, оның түп байлығы жоғалған деп санала, янғында янған, кішілер арасында таралып біткен. Яғни біз уақытында әгер де бұл әйбірлерінің сақланышына ықтибар бермесек, ол заман білен бұл әйбірлер жоғалып бітерге тиіш. Бүгінде сын түгіл бітеді, шырай бет. Тағым бір міне, неде міне мұнда біздің ректорымыз бар, мүфтінің орынбасары бар, менің міне Мәржәнін құябыз біз. Мәржәні бізге өрнек болуға тиіш қазір еш буынға да. Өзінің ішшенлігі білен де, өзінің тұтышы білен де, өзінің сөйлеуі білен де. Шуңа көре біздің енді имамларымыз, дин әһелләребіз, өзі біз ғазиз татар тілінде әйбетлеп сөйләшергә өйрәнсеннәр иде. Қытай тілінде өйрәнергә була. Менә бу инде мин таңлап торам да кай вакыт бик уңайсызланып торам. Менә сезгә бу яктан инде бик нык эш кирәк. Шуннан да Ениес хәзрәт сезгә ниһаять сез барып җитте. Әйе, менә Шәһәбәдин хәзрәткә мәхәббәт тәрбияләре өчен, аның мирасына, аның хезмәтләренә кызыксыну уятыр өчен Татарстан мөфтияте тарафыннан Шәһәб хәзрәт турында документаль фильм әзерләнә һәм иншалла шушы фильм февраль ахырында әзер булачак, аны интернет сайтлар көрігә мүмкін болашақ. Хам шыннан да Шәһәбәдин хазрат бірінші шыратта дин ғалимы болған. Хам ол өзінің яшау рәуіші білен өрнек болған. Мен бірнеше аның сифаты турында сөйлеп өтәсім килә. Аның Садреддин есімлі кішкене інісі болған. Хам ол әйткен Шәһәбәдин хазрат кішкенеден үк бик динлі, бик ихласлы болған. Хам ол бір қашанда намазларын қалдырмаған. Хәтті ауырған вақытта да намазларын оқи алмаса да сауыққаш оқылмаған намазларына қаза қылған. Хәм ғымырын ақырғы күндерінде мен Аллахқа шүкір қылым, менға екіленілген бүтін намазларымны оқыдым деп әйткен. Бұл яқтан ол бізге бек зор өрнек болып тұры. Хәм тағын шынысын істеп әйтәсім келе. Совет шырында аны фикір есі, тарихшы болып көрсеттілер, ләкен ол бірінші шыратта дин ғалимы. Хәм дини фәннәрнең үсешенә, иҗтимагый фикернең үсешенә үзеннән зур өлеш керткән. Шуннан да хәм әйтеп китергә кирәк, бик зур авырлыклар күргән кеше, бер яктан аны бәхетсез кеше дип тә әйтергә, була эш хатынын күмгән, җиде баласын күмгән кеше, шуңа карамастан да ничектер сабырлыгын җыеп, шулай тормыш иткән кеше, шулай бит, үз эшенә туры калып, соңгы көнгә кадәр барыбер үз эшен алып барган кеше.
Инде біздің топшыруыбыз қызғаныш, әлбетті, біз оның тұрында әлі тағын бейгіз ақылап сөйлеші олар едік. Шолайда мұна оның шушы ішендігін, оның ішлерін келесі буынларға да топшыруда нәрсе той нұлтасы бұларға тиш, Рафиға фәнді, сіздің фикірігізше? Мұна біз әлбетті, қазір ол Шәбден Мәржәнінің мирасын қайтару үстінде иншалы барағыз. Мұна дененің зираты Мұстафа Тілақбарны екі томлықыны олар әзірлеп шығардылар. Біз қазір Бұлғар академиясында шығарабыз. Мұна қазір Бұлғар академиясында біздің докторантура бар. Докторантурада оның қызметлеріне мұл шәріх язу енді. Ол ұрша мұна мұсылман дүниесінде кектар алған шының бойынша ішілер алып барабыз. Әм әлбетті бүгінгі күнде мұна Шиһабеддин Мәржәнінің мирасын тиешілі дәрежеде жәмғиетке қайтару үшін оны аңларлық ғалимнер әзірлерге керек. Оны мына біз бүгін әйде тәржіме етіп китап бөлігі китап кейіптілеріне шығарайық, оны бір кім алып алса да оқи алмайшақлар. Әгер де енді аңларлы ғалимдер... Біз сол дәрежеге көтерілерге тиешілер, шулай бет қорықмеше алынырға тиешілер, хәм бүгін жиылған кішілер ғана болса да, хәм өзі біздің ғалимдеріміз нендер адымлар ішлей башласа, бұл елда бұл өзі зор оңыш болашақ. Керек болса айтып берем, ол Шиһап хазірет, тұлған ай көк балқып шыққан Шиһап хазірет, мәғарифке әуел башлап адым салған, милләт үшін бәха жетмәс қибат хазірет деген тұқайыбыз Шиһабеддин Мәржәни хақында. Келешек буынларыбыз да мұны білсінлер деген тілекте сау болашабыз. Исен емін болығыз.